Агент 47 қайтадан өз ісіне кірісті. Спорт пен сәннің үйлесімі Универсиада 2017-ге арналған киім үлгілері ұсынылды. Данэлия Тулешова жаңа толқын байқауынан жүлдемен оралды. Спортзалда жалқау, ал Инстаграмда белсенді. Том Круздың кино әлеміндегі соңғы образы актердің атағын аспандатты. Эфирде ревью бағдарламасы. Армысыздар. Гендік инженерияның нәтижесінде пайда болған киллер мен ғалымның ерке қызы. Бұл ғашықтар жоба алақанға боялған атыш шабысқа толы картинаның басты кейіпкерлері. Нью-Йоркте «Хитмен агент 47» атты ойынның желісі бойынша жарыққа шыққан картинаның тұсауы кесілді. Киносүйер қауымға әзілкеш актер ретінде танылған Руперт Фрэнттің бүгін жұлдызды сәті десе болады. Жасанды жолмен пайда болған киллер агент 47-нің бейнесі геймерлерге кеңінен таныс. 2007 жылы аталмыш ойынның оқиға желісі бойынша алғашқы рет картинада таспаланған болатын. Енді өз нұсқасын Александр Бахатты режиссер ұсынып отыр. Бұл мүлдем өзгеше фильм. Агент 47-нің бейнесі мені қызықтырып, бір сөзбен айтқанда агент 47 өте ақылды кейіпкер. Ол киллер, сұсты келбетінің әр жағында қандай ой бар мазалады. Итак, для начала ваше имя. 47. Агент киллер кеш бойы сыпайылық танытып, жұрттың көңілінен шығуға тырысып бақты. Экрандағы бейнесінен көрі актер өмірде ашық, жарқын мінезді жан екенін аңғартқысы келген сынды. Впечатляет, а? Бұл фильм ерекше күш-қуатты талап етті. Мен тіпті крафт-мага деген қорғану тәсілін меңгердім. Жаттығу барысында жарақат алған кездер де болды. Бұл картинада Майкл Джексон стилінде бірнеше трюк орындадым. Қос тізем жарақаттан көз ашпаушы еді. Одан қалса, өз басыма тапанша кезеп, абайсыздан атып жіберген оқиға да орын алған. Ал Беверли-Хиллсте танымал тұлғалар шетел баспасөзінің Голливудтық қауымдастығы ұйымдастырған думанды кеште жиналды. Бұл шара аясында үкіметтік емес ұйымдардың арасында грант үлестірілді. Аталмыш кеш ресми мерекелер санатына жатады. Дегенмен жұлдызды Бамонт өзін еркін ұстап кеш көркін қыздыра түсті. Гранттың көмегіне зәру мекемелер жетеді. Мысалы, миллиондаған көзілдірігімді алмаппын. Сондықтан сәл қиналып тұрмын. Қанша дегенмен ертең 49-ға толамын ғой. Шынымды айтсам, Джейми Ли Кертис сахнадан менің атымды атағанда сасқанымнан мұрныма зәйтүн жемісін тығып жіберіппін. Әлі де қалдықтары бар. Ұсақ түйекті түгел деп айтпай ақ қояйын, ия? Ал енді қалжыңды қойып, салмақты әңгімеге көшер болсақ, мен бүгін өнерлі жастарды көріп бір қуанып қалдым. Ресмилікті қойып, әзіл қалжыңға көшкен жұлдыздар бұл кеште 2 миллион долларға жуық грант табыстады. Алматыда ерекше сән көрсетілімі өтті. Көпшіліктің назарына қысқы универсиадаға арналған спорттық киім үлгілері паш етілді. Мерейлі мерекеде сәнді көріну үшін еңбек еткен дизайнерлер мен топтамалар туралы Абай Түзелбай әңгімелейді. Қазірдің өзінде бұл топтаманың жаз және күз мезгілдеріне арналған киім үлгілерін дүкен сөрелерінен таба аласыз. Ал қысқа арналғандары әзірге тек жоба жүзінде. Спорттық костюмдердің барлығы да стандартты және VIP болып екіге бөлінген. Бүгін еліміздің танымал тұлғалары Универсиада 2017-ге арналған киімдердің көрсетіліміне қатысты. Бір айта кететіні, бұл үлгілер спортшыларға арналмаған, яғни бәсекеде бақ сынайтын отандастарымыздың киімдерінің дизайны өзгеше болады. Бұл универсиада дирекциясымен бірігіп әзірленген жоба. Ең бастысы, киімдер қол жетімді бағада ұсынылады. Сатып алған ақшаңыздың 10% міндетті түрде универсиаданың игілігі үшін жұмсалмақ. Бұл топтаманың киім үлгілерін отандық өнер иелері таныстырды. Сән сахнасында дефиле көрсетіп, одан қалса жұлдызды жаттығу мен фотосессия жасау мүмкіндіктерін де қалт жібермей қойды. Сапалы екені анық көрініп тұр. Тіпті киімдердің түстері адамды тартып тұрады. Ашық жарқын көңіл күйге не дегенсің. Тіпті бұл киімді кигенде бойыңдағы патриоттық сезімің арта түсетіндей. Бұл киімдер өте ыңғайлы екен. Емін-еркін қозғалуға болады. Сондай-ақ өте әдемі. Маған ұнайды. Мен барлық қазақстандықтарға осындай спорттық костюмдерді сатып алуға кеңес берер едім. Сапасы жақсы. Өкінбейсіздер. Спорттық киімдерді сатылымға қою үшін еліміздің бірқатар қалаларымен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Ал патриоттық сезімді арттыра түсетін топтаманың авторлары универсиада жанкүйерлерінің қазірден бастап дүкен сөрелерін босататынына нық сенімді. Абай Түзелбай, Никита Хасанов, Үйдеу жаңалықтары. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда. Қырым қаласында өткен балалар мен жасөспірімдердің ән байқауы өз мәресіне жетті.
жаңа толқын жыл сайын жас жұлдыздардың үлкен сахнаға қадам басуына жол ашатынын білеміз. Биыл еліміздің намысын қорғаған Данэлия Тулешова да байқаудан қанжығасына жүлде байлады. Талантын талайларға танытып, көпшіліктің зор ықыласына бөленген Данэлия бар жоғы 9 жаста. Оның есімі бұған дейінде аялаған Астана ән байқауында шашасына шаң жұқтырмаған жүйрік ретінде таныс. Қырымда қазақтың туын көкке желбіретуді көздеген өнерлі өрен сайыстың бірінші күнінде қазылардан ең жоғарғы ұпайды иеленген болатын, алайда екінші күні бәсекелестері басым түскен. Ән додасындағы басты жүлделердің бірі көрермен көзайымы сыйлығы. Оны иемдену үшін сайыстың ресми сайтында көрермендер онлайн дауыс берді. Бірінші күннен ақ оқ бойы озық болған қазақстандық қатысушы 5000 дауыс жинап, аталған жүлдені қанжығасына байлады. Данэлия Тулешоваға Еуропадағы атақты зергерлік компаниясы жасап шығарған Гауһар тасты толқын сыйлығы табысталды. Сонымен үш күнге созылған жаңа толқынның жеңімпазы мальталық Гайя Каучи болды. Екінші орында ресейлік Дикий гитары тобы мен болгариялық Крисия Тодорова тең бөліп алды. Абай Түзелібай, Ревью жаңалықтары. Фита Няша. Бұл спортпен желі түрде айналысып, өсім батын қалыптастыра білген сұлуларға арналған ұғым. Жұлдыздардың арасында жаттығу залында жалқаулыққа бой алдырып, әлеуметтік желі үшін суретке түсіп қайтуды сән көретіндер бар екен. Біз саралап көрдік. Өнер адамдарының өмірінде сұлу келбетпен сымбатты мүсіннің ролі зор. Нәзік жанды жұлдыздар дене бітімі мен денсаулығы үшін фитнес орталықтарын жағалайды. Қазақстандық Фита Няша жұлдыздарымызды тізбектеп көрелік. Белгілі тележүргізуші Мәдина Балғабаева табанды еңбек арқылы көз сүрінерлік нәтижеге жетті. Әрине спортпен міндетті түрде шұғылдану керек. Әрине бұл деген еңбек, бұл шыдамдылық, бұл уақытты қажет етеді. Бұл еңбек, бұл ауырпашылықтыға жететеді. Осы ауырпашылыққа шыдамаған өнер иелері әлеуметтік желіде белсенді. Инстаграм парақшалары жаттығу залында түсірілген селфиге толы. Трендтен қалыспаймыз деген жұлдыздарды Мадина ханым тізбектеп берді. Залға келгендер кім? Менімен бірге жаттығу жасағандар Ерке Есмахан болды, Әйгерім Қалаубаева, Марат Оралғазин, мен көргендерді. Бірақ олар білмеймін, сәл сол ауырпалықты шыдаған жоқ па, бір жүйелі түрде келмейтін сияқты да, бірақ соларды көрдім. Амуаждық Эльвира шыдамдылық пен табандылықтың жемісін көріп отыр бүгінде. Астанада өтетін бодибилдинг чемпионатына дайындалуда. Әдемі дене мүсінін көрсеткен постарды жариялай бастағаннан ақ инста парақшасындағы фолловерлердің саны көбейе түскен. Тот же самый инстаграм парақтап отқанда осы жылы көп адамдардың спортпен белсенді айналыса бастағандығын байқадым. Әдемі дене мүсіні саған мотивация болады. Осындай сымбатқа ие болсам деген сұлулар кейбір қателіктерге жол бермеу үшін ең алдымен міндетті түрде медициналық тексеруден өту керек. Сонда ғана олар өздеріне лайықты жаттығулар жүйесі арқылы жұмыс жасайтын болады. Кардио жаңа жүктемелерде ол өзіне жаңа тренердің, инструктордың рұқсатынсыз кардио нагрузкаға жақындауға болмайды. Өйткені ол өзінің жүйек ақау жүйесінде, жүйек қан тамырлар жүйесінде немесе басқа да жағынан ол өзінің қандай да бір несі бар екенін, ауру бар екенін білмейді. Сондықтан ол қалыпты өмірде сіз өмір сүре бересіз. Кейбір жүйек қан тамырлар жүйесінің ауруларының ішінде ол физические нагрузки противопоказаны, яғни оған айналысуға болмайды. Бүгінде аймысын қалыптастырам деген арулардың жағдайы осындай. Сағыныш Әпкен, Дәулет Атабаев, Дәурен Мерғалиев, Ревью жаңалықтары. Американың әйгілі актері Том Крузға қазіргі таңда сұраныс артып отыр. Себебі өнер иесінің «Миссия невыполнима» «Племя изгоев» деп аталатын соңғы түскен фильмі табысты туындылардың көшін бастаған. Ал актер болса дәл сол картинаның арқасында бүгінде шетелдік шоу бағдарламалардың құрметті қонағына айналып отыр. Әлемді кинопрокатта соңғы шыққан фильмдердің ішінде кассаны қаржыға толтырған туындылардың көшін режиссер Кристофер Маккуоридің «Миссия невыполнима» «Племя изгоев» атты еңбегі бастап тұр. Бұл кинокартинаның жеңісті жолы. Фильмге түскен актерлардың да абыройына сақтатып, олар бүгінде түрлі шоудың қонағына айналған. Мәселен, бұл кинода басты рөлді сомдаған әйгілі Том Круз шетелдік бағдарламалардың бірінде актерлық шеберлігінен бөлек вокалдық қабілетін көрсетіп дүйім жұртты таңдай қақтырған екен. This I know.
Том Круз осындай бағдарламалардың құрметті қонағы болса, Риана концерттің тығыз кестесіне қарамастан, тағы бір жұмысты атқармақ. Нақтырақ айтсақ, өнер иесі шетелдік арналардың бірінде, әншілер бақсынайтын шоудағы мына төрт тәлімгердің біріне кеңесші ретінде бекітілген. Ал шоуды ұйымдастырушылар Риананың қатысуы телеарнаның рейтингін көтеріп, жас таланттардың вокалдық қабілетін шыңдайды деп отыр. Сонымен қатар британдық басылымдардың бірі қазіргі таңдағы үздік поп әншілердің рейтингісін жасаған. Бұл додада өзінің шоу-бизнес әлеміндегі ерен еңбегімен бірінші орында Мадонна еленсе, соул мен рок-н-ролда хит-парадтардың алдын қатарына шығарған Тина Тернер екінші орында еншіледі. Ал мәртебелі үздік үштікке лайықты деп британдық Кейт Буш таңдалған екен. Шетел жұлдыздарынан Қазақстанның шоу-бизнес өкілдері де қалыс қалып жатқан жоқ. Отандасымыз әнші Ринат Малцаков Американың Нью-Йорк қаласына барып, су жаңа бейнебаянын таспалап қайтты. Біраз уақыт үзілістен кейін жаңа продюсері Жан Мұқановпен бірлесіп жұмыс істеуге бел буған Ринаттың клипі «Ұшамын» деп аталады. Айта кетейік, аталмыш бейнебаянның республикалық тұсаукесері осы айдың 17-ші жұлдызы, яғни дүйсенбі күні НТК арнасы «Ревью» бағдарламасында өтетін болады. Серік Қазаязбаев, Ревью жаңалықтары. Соңғы кездері ұлылығымызды ұлықтайтын ұлттық өнімдерге сұраныс артып келеді. Әсіресе ойымен өрнектеліп, тарихы тереңде жатқан киімдеріміз трендте десек, дөп серіміз хақ. Отандық тауарларымызға деген сұраныс шетелдерде де еңсе көтеріп келеді. Соның бір дәлелі датты қаяқ киім бренді мен Қазақтың құрақ көрпесінің бірлескен көрмесі. Әр қазақтың баласының құлағында құрақ көрпе сөзі қайсы бір жылдардан жатталған матаның қиындыларынан құрастырылған төсеніш кез келген шаңырақтың төріне жайылады. Сырғыған уақыт өз жетегіне ертіп, ақ жаулықты аналарымыз құраған көрпелер бүгінде отандық брендтің бас өніміне айналып отыр. Осыдан 2 жыл бұрын құрылған құрақ көрпе компаниясы тұрмысқа қажетті төсеніш, әйелдер мен қыздарға арналған киімдер мен қажетті аксессуарлар жасаумен айналысады. Өндірушілер өзге әріптестерімен тығыз байланыста. Даттық аяқ киім бренді де солардың қатарынан табылады. Біз барлық адамдармен, әріптестерімізбен, кәсіпкерлермен бірлесіп қызмет етуге әзірміз. Жас компания ретінде тәжірибе алмасып, шеберлігіміз шыңдалады деп сенеміз. Қазір ұлттық өнімдерге деген сұраныс жоғары. Бұл көңілімізге қуаныш ұялатады. Әзірге құрақ көрпе қыз-келіншектердің көңілінен шығып жүр жасалатын жабдықтың бәрі әйелдер үшін. Ауқымды аудиторияға қызмет етуді көздеген ұжым енді ерлерге арналған коллекция жасақтап, балаларды да назардан тыс қалдырмаймыз деп отыр. Қазақтар қашанда өзгелерден қай жағымен болмасын ерекшелену керек деп ойлаймын. Ұлттық киім киіп жүруден қорықпағанымыз дұрыс. Айтарымыз, құрақ көрпенің тауарлары қолжетімді бағада ұсынылған. Бізде өз өнімдерімізбен өзгеше көрініп, салтымызды сақтап, дәстүрімізді дәріптесек, құндылықтарымызды қадірлей білгеніміз деп түсінеміз. Отандық өнімдердің өзге елдерде танылған қолдайтындардың қатарындамын. Бүгінгі ашық аспан астында ұйымдастырылған көрме өте жақсы өтіп жатыр. Қазақтың ою өрнектерінің өзіндік мәні бар ғой. Біз шетелден емес, шетел бізден идея мен элементтер алмасатын болса, нұр үстіне нұр болары анық. Нарыққа нақышты өнімдерді шығаратын дизайнерлер әрбір туындыны терең тарихқа бойлай, ежелгі ережелерді ескере отырып жасаймыз дейді. Осылайша дәстүрдің лебесіп, Қазақтың қолөнері де сән саласында сатыдан сатыға көтеріле бермек. Абай Түзелбай, Дәулет Атабаев, Ревью жаңалықтары. Ғалантор кеңістігінде пайда болатын бейнероликтер бұл жолы да әлеуметтік желі тұтынушыларын өзіндік қызықтарымен баурап алды. Осы аптада көп қаралған роликтердің көшін былғары қолғап шеберінің қисынсыз әрекеті жайлы видео бастап отыр. Осы уақытқа дейін былғары қолғап шеберлерінің шаршалаңдағы өнеріне тәнті болып келсек, ғаламтор желісінде пайда болған мына бір жекпе-жек бүкіл бокс жанкүйерлерінің санын азайтқан сында. Оған себеп қос былғары қолғап шеберінің арасында кездесуде аргентиналық боксшының әдейі ұтылып, тіпті жалған нокаутқа түскені. Бейнетаспаны анықтап қарағанда қара нәсілді боксшының қатарынан бағыттаған төрт соққысының бірі де қарсыласына тимеген. Ал өтірік жеңілген спортшы туралы видеоны бүгінде 1,5 миллионнан астам ғаламтор тұтынушылары тамашалап үлгерген. Келесі видеодағы кейіпкерлер шаршалаңда кездеспесе де соққылары шынайы. Коста-Рика футбол құрамасының бас бапкері алаңдағы төрешілерге өзінің наразылығын білдірмек болған. Алайда күзетшілер жолын бөгеп, ойын алаңына жібермей қойған. Нәтижесі осындай қырғын төбелеспен аяқталды. Ал интернет жұлдызына айналған мына бір непалдық жігіт Гиннестің рекордтар кітабына енді. Бұл азамат 1 минуттың ішінде басын екі аяғымен 134 рет ұрып, бұрынғы көрсеткішті жаңартқан. 3, go!
Ол бұл рекорд орнату үшін 9 ай дайындалған көрінеді. Күніне бірнеше сағат жаттығып, нәтижесінде осындай жетістікке жеткен. Соңғы рет бұл рекордты 60 секундтың ішінде 124 рет басын тұрған америкалық жігіт орнатқанда. Ал мына бейнероликте кейіпкердің батылға адамына кез келген жанның таңданын басына амал жоқ. Бірнеше жігіт көтерген мотоциклді ол бір өзі ғана басына қойып, сатымен жоғары қарай шыққан. Күш атасын танымас деп осындай айтылса керек. Серікқазы Азбаев, Ревью жаңалықтары. Ани Лорактың экс-продюсері, әрі бұрынғы күйеуі Юрий Фалиоса, сазгер әнші Ислам Рахимжановтан Земфираның баламасын жасамақ. Киевте музыкант үшін арнайы студия жасақталып, Рахимжанов өзіне де, өзге ресей эстрадасының атақты өкілдеріне де ән жазып жатыр. Тың туындылардың алғашқы тұтынушылары Дима Билан, Светлана Лобода, Владимир Пресняков, Анита Цой сынды тұлғалар. Мне бы себя не уберечь, все это нужно сбросить с плеч. Қазақстандық композитор Ислам Рахымжанов ТМД-ға танымал отандастарымыздың тізімін толықтырмақ. Осы уақытта дейін сазгерлік қырымен көптің көңілінен шыққан ол ресей әншісі. Ани Лорактың бұрынғы күйеуі әрі продюсері болған Юрий Фалиосаның жобасы болмақ. Тіпті тәжірибелі продюсер Рахымжановтан Земфираның баламасын жасаймын деп алдына мақсат қойып отырса керек. Фалиоса просто... Жалпы Фалиоса мені көрген сәтте бір ерекшелікті байқады-ау деймін, бірақ өзгеше болғандардың барлығын Земфира деп атаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Тағы бір себеп шоу-бизнес нарығында Рамазанова сынды танымал. Все будем называть его Земфирой, что ли? Осылайша Ислам Земфираға ұқсағысы келмейтінін айтып, өз ерекшелігімен елесінде қалсам дейді. Ал халыққа композитор болып танылған талант әнші ретінде де тыңдармандарын табатынына сенімді. Я изначально всегда исполнял. Мен өнердегі жолымды әнші ретінде бастағанмын, мұны біреу білсе, бірі білмейді. Содан кейін сазгерлік қырымды көрсетуге бел будым. Қазіргі таңда тек әуендердің авторы ретінде ғана шектелмей, әншілігімді жалғастырып, су жаңа альбом әзірлеп жатқан жайым бар. Не просто бы там автор, композитор. Ән әлеміне екінші мәрте қадам басып жатқан Исламның жүрегіне жақын әуені мен жан рахатын да білген едік. Сөйтсе өнер иесінің қалауы музыка әлемінен бөлек әуен болып шықты. Это самая любимая моя музыка. Менің жаным шын мәнісінде тыныштықты қалайды. Ал сүйікті әуенім ол жан жарымның және екі ұлымның дауысы. Менің өмірімдегі ең керемет музыка деп осын айтам. ТМД-ның төңірегінде әншілікке бет бұрып, жаңа продюсермен жұмыс істеуге белін бекем болып отырған Ислам Рахымжанов осы жексенбіде Украинаның Киев қаласына аттанбақ. Ал біз өз тарапымыздан отандасымызға шығармашылық шабыт тілейміз. Серікқазы Азбаев, Дәулет Атабаев, Ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Көріскенше аман, сау болыңыздар.